жөн айтып әр шәкіртке баласын бай, басатын бауырына анасындай, байыппен тіл қататын бар адамға аптықпай, ашуланбай, аласұрмай. Тәлімі жұртқа қажет ауа судай, қадірі саф алтынның бағасындай, танымы тектіліктен тамыр алған таразда тамаша жан бар осындай. Бүгінгі кейіпкеріміз 44 жыл ұстаздық етіп, талай бұлақтың көзін ашып, талай шәкірттің шырағын жаққан филология ғылымының кандидаты доцент Сейсекүл Молдабек қызы. Халықтың соғыстан кейінгі осы апыл-тапыл есін жинай алмай, бірде бар, бірде жоқ боп қиыншылық кезді басынан өткізіп отқан содан 50 жылдары осы қарапайым жұмысшының жанұясында дүниеге келдім. Ол кезде ерте үйленеді ғой ел, 15-16 жаста қыздар күйеуге шығып, 17 жасар жігіттер бас ие бола берген. Солда менің әкем де ең кенжесі екен, сол 15-16 жасында үй болып, мен бір әкем 17 келгенде дүниеге келген тұңғыш қыз болдым. Қазақта айтып жатады ғой, жігіт деген 8 қырлы бір сырлы болады деп. Осы бір керемет сөзді Сейсекүл әпкеге де айтуға болады. Сейсекүл әпке нағыз санқырлы, сансырлы азамат. Күнде таңертең тұрған уақытта жақсылап жуынып, дәретін алып алып, жас болса да дастарханның басында бісмилләһ Құранмен бастайтын. Оң жағына мені отырғызады. Сөйтіп сол тәрбиені көріп, кішкентайымнан әкеммен бірге іштей қосылып отырып Құранды жаттап өстім. Әкемнің ылғи айтатын сөзі, сен үйдің үлкенісің, осылардың барлығына сен бас иесің деп, кез келген ақылдасатын тірлігі болсын, шешілетін мәселелері болсын, түсінейін түсінбейін қастарына отырғызып қоятын шешем екеуі. Өзінің отбасындағы балдарымен қоса қоғамдағы мыңдаған балаға үлгі болып, сол мыңдаған баланың анасын айналып жүрген кісілер қаншама. Сондай кісілердің бірі осы Сейсекүл әпкеміз. Бұл кісіні білетінім, Тараз мемлекеттік педагогикалық институтына оқуға түскен бірінші курс болып. Сол бірінші курсқа түскен кезден бастап осы кісінің қанатының астында бітірдік деп айтуға болады бір сөзбен айтқан кезде. 8-ші сыныптан кейін қалаға келіп оқыдым. Осы Тараз қаласында номер 5-ші мектепте 10-ші сыныпты бітіріп, КазГУ-ге барып, журналистикаға бардым. Бірақ ол кезде мектептен 15% қабылдайтын факультетке, журналистикаға. Мен оған ілінбей қалдым да филология факультетіне түсіп, Аллаға шүкір, соны жақсы бітіріп, өзімнің жастайымнан өте жақсы көрген пәнім болды. Осы мамандықты игеріп, күні бүгінге дейін мектепте қызмет жасадым, балаларға сабақ бердім. Содан қазір Тараз педагогикалық институтының қазақ филологиясы кафедрасының доценті міндетін атқарып жүрмін. Сейсекүл әпке басқа факультетте жұмыс істеді, мен басқа факультетте жұмыс істедім. Екеумізді бір-бірімізбен таныстырған осы Сейсекүл әпкенің шығармашылығы деп ойлаймын. Бірнеше кештер өткізді. Бұрынғы жылдары 10 жылдан астам уақыт бұрын бір-екі кешіне қатысып, Сейсекүл әпкені қатты жақсы көріп қалдым. Мен сол ақын жанды мынау деймін. Өзім бала кезімде көп өлең жаздым. Әкем марқұм қуанып, мақтанып, мен жазған өлеңдеріме мәз болатын, сол маған қатты қанат берді. Әлі күнге дейін сол сезім мен ішімде тұрады. Ой, қызым, жарайсың деп қатты қуанған мен алғашқы өлеңім жазғанда. Бұдан Қазақстан пионеріне өлеңдерім шығып, әйтеуір сөйтіп жүрдік енді. Мамандығымда сондай жақсы көргеннен кейін бардым осы мамандыққа. Одан мектепке барғаннан кейін мен тек балаға сабақ бергенді ұнатпаймын. Жай ғана сабақ беріп кіріп кету мұғалім үшін ол керек нәрсе емес ол. Одан нәтиже аз болады. Сабақ беріп отырып, мен әр баланы зерттеймін. Білікті мұғалімдер өте көп, білімді мұғалімдер өте көп, бірақ десек те адам рухани жағынан үлгі алатын, рухани жағынан шын ұстаз санайтын кісілер аз деп айтуға болады. Соның бірі тағы да осы біздің Сейсекүл әпкеміз. Енді қазақта мынандай бір әдемі сөз бар: жеміс ағашы төменге қарата иіліп өседі деген. Бұл кісіні мен сол жеміс ағашына ұқсатамын. Мынау не ойлап отыр, қалай қабылдап жатыр, мынау пәнге бейімі бар ма, жоқ па, соның барлығын зерттеп өзімше түйін түйіп жүрем. Сөйтем де ішінен іріктеп сол балаларды. Әдебиетке бейімі бар,
шығармашылыққа бейім бар балаларды ерекше жинап, топтап, сөйтіп солармен жұмыс істеп, ол мен үшін өте қажет. Ал ішкі жан дүниесімен жұмыс деген баладан ешқашан жаман адам шықпайды. Жалпы әдебиетке, жалпы өнерге кішкене бейімім бар, сол туралы жаңағы қызығып жүретін болғандықтан осы кісімен бір араласқаннан, бір кездескеннен өзіміз сөзіміз жарасып, сөз бар ғой, ана достық пікір бірлігінен туады деп. Екеуміздің осы әдебиет туралы ойларымыз, басқа да ойларымыз бір жерден шығып, бір жақсы дос болып кеттік. Бір күні осы кісімен танысқым келді де, сол технологический институттың баспалдағында кетіп бара жатқан кезінде артынан қуалап барып, әпкей, тоқтаңызшы, мен сізбен танысқым келеді деп, екеуміз сол баспалдақта танысқанбыз. Содан бері қаншама ол кісінің осындай жоғары дәрежеде өткізген шығармашылық кештеріне қатысып куәсі болдым. Ол кісінің жан дүниесінің өте бай екеніне үңілдім. Одан кейін ол кісі өзінің қара басын ғана емес, өзінің отбасы, бір бөлек дүние отбасынан бөлек, осы өзіміздің алдындағы отырған шәкірттерін баулып, сол шәкірттерінің бір биік шыңдарға жетуіне өзінің көп үлесін қосты деп ойлаймын. Мұны қазір бұл кісіні осы үлкен әулеттің анасы ретінде танып отырмыз. Данияр мен ана алтыннан келін соншама немерелер сыйлап, солардың бәрін жақсылап тәрбиелеп отырғанының өзі бір бөлек. Жалпы мен айтайын деген қыры бұл кісінің қоғамдық еңбектері. Қашан көрсең Сейсекүл Ақпенің артында осы Жамбыл қаласындағы жыр жазатын, өлең жазатын, әдебиет сүйетін бір топ жас балалар. Ана бір мама қаз делестетіңіз, артынан бір балапандарын ертіп жүреді ғой. Мұны қаладағы көрініс тура сондай. Біздің филология факультетіне келген бала келмейді. Жүрегінде бір оты бар, әдебиетке деген бейімі бар бала келеді. Соларды теріп, солармен жұмыс істеймін. Ол мен үшін ешқандай ауыр емес. Балалардың қуанышы, солардың бір өлең жазғандағы бір табан болса да алға жылжығаны, солардың қуанғанын көріп, маған одан да үлкен күш береді. Қазақта тағы да бір әдемі сөз бар. Адамның басына қонған бағы оның мінез құлқына байланысты тұрақтайды деген. Сондықтан Сейсекүл Ақпенің айналасын жағалаған, ол кісінің дәрісін тыңдаған, ол кісінің сөзін естіген жастар кетіп қалғанын көрген емеспін. Мен маманы ең алғаш студент күнінен білемін. Шетел әдебиеті пәнінен бізге лекция оқыды. Сол кезде алғаш көрген кезде лекцияға бардық, маманы көріп, мен өзімнің марқұм әкеме ұқсаттым. Бірақ енді мен осы үйге келін болармын деп ойлаған жоқпын ол кезде. Ене болу үшін де үлкен көп әрекет керек. Келесі белінен, келіннен ананы бүйтпеді, анау сүйтпеді, тәрбие көрмеген ғой мынау, бүйтпеген ғой сондай ғой деген әңгімені айтып жататындар да болады. Бірақ зерттеу керек қой ол баланы. Аллаға шүкір, келінім өте тез қабылдайды, түсінік өте жоғары, тәрбиесі жақсы, себебі өзінің анасы да ұстаз, өстіп ғылымнан да қалмай, жұмыстан да қалмай жүргенім келінімнің арқасы. Бала тәрбиесінде де, асханада да, бәрінде көмек көрсетіп жүреді. Екеумізде мамандығымыз да бір ғой. Жұмыс деген кездерде, қазір енді бала күнімде үйде отырмын ғой, жұмыс деген кездерде де барлық нәрсемді мақала жазғанда болсын, сабақ бергенде болсын, мамамен ой бөлісіп, білмеген жерімді сұрап, мынауғандай болады екен, мынауғандай болады екен деп маған бағдар беріп жүреді. Серікке кеш ұйымдастырды. Марқұм сол кештен кейін ұзағанда жоқ қой. Сонда өзі сол ана бәрі дұрыс болсын деп бір жерден бір костюм шалбар алып, оны серікке кигізіп, жаңағы енді серікті бір керемет сұлулап тұрып шығарайын деген ғой сахнаға. Сөйтіп бір серік үлкен кеш ұйымдастырды. Сол бір серіктің енді бір арқаланып кеткен кезі, Құдай сақтай гөр, сол жаңағы сахнада бір 600 адам, мына қазіргі Тараз мемлекеттік университетінің актив залына адам сыймай қалды. Студенттер орындыққа сыймағандар ортада отыр. Ең ақыраяқ серікке қол жетпей қалған студенттер барып серіктің әйелі Бибігүлден автограф жинап кетті. Соншалықты жаңа соның ортасын, соның барлық қаражатын, соның барлық ұйымдастыру несінің бәрін осы
жаңағы сесек лақты көтеріп шықты. Не деген сол қамқорлық. Мынау адамдардың арасындағы қарым-қатынас меніңше қызметке де емес, жас алшақтығына да байланысты емес сияқты. Арамыз үлкен болғанымен мен қуанған жағдайымды бірінші осы кісіге жеткізгім келеді. Қиналған кезде ақыл сұрағым келсе осы кісіге жүгінем. Сесек әпкейдің осы өмірде бар болғанына, сесек сияқты әпкеймен араласқаныма өте қуаныштымын. Сол ана Наша Қашағановтың айтқан сөзі бар ғой. Қандай жақсы өмірде бар болғаны өзің деп. Осы сесек әпкейдің 60 жас тойында болу керек. Сол кезде мен осы сөзді айтқам. Сол кездесуден кейін әйтеуір Құданың құдіреті сол бір жарақат алған ба жас кезінде, сол жарақаттың салдарынан кетті ғой, миына қан құйылып қайтыс болды. Соны біз бәріміз серікті шығарып салып жүрміз. Әлі серіктің өлгенін көп адам естіген жоқ. Ұйымдастыру мәселелері жүріп жатыр. Сол мәселемен жүрсек, жанында бір 10-15 студенті бар. Сесек лақпай сол үйде жүр. Ой ақпай, ойбай мына балалар дейді, серіктің қайтып болғанын естіп тұрамады сабақта. Сонымен біз келдік несіне көңіл айтайын. Сөйтіп, сонысымен қоймай, мына балалар өздерінің еркімен, ешқайсысын айтқан жоқ, өз еріктерімен жинап, жаңа қазасына біздің неміз болсын деп, бір азынаулы қаражат жинап әкеп берді. Ешқашан марапат керек алмаған, мен өстіп атырмын, маған ешкім көңіл аудармады деген ой маған ешқашан келмепті. Мен ішкі жан дүниеммен жұмыс істейтінгенді жақсы көремін. Сол мені барлық нәрсеге итермелеп тұрады. Сесегүл әпкейдің бір ерекше қасиеті, алдына бірнеше жүздеген студент кіреді, бірақ соның әрқайсысының жағдайын біледі. Хабарын біледі, немен айналысып жүргенін біледі, жағдайының қандай екенін біледі, тіпті қиналып жатқандары болса, оған мүмкіндігінше қол ұшын береді. Мен оны олай дейтін себебім, бірнеше студенттерді өзінің үйінде тұрғызған кездерінде мен куә болғам. Ұл қыздан 11 немерем бар. 11 немере. Үлкен қыздан 2 немере Түркияда оқып жатыр, студент екеуі. Екінші қыздан Астанада оқып жатыр, студент екінші курс. Қалғандары мектепте оқып жатыр барлығы да. Ал ұлдан 3 қыз, 1 ұлым бар, кішкентай. Бірақ мен өзім табиғатымда ұлдың балалары, қыздың балалары деп бөлмеймін. Себебі ол да менікі, қыз да менікі, келін де менікі, күйеу бала да менікі. Сондықтан олардың бәрі бірдей маған. Немерелерін енді өте қатты жақсы көреді ғой. Енді мен кішкене дауыс көтеріп қойсам, мамаға қатты батады да, бала ғой, оған түсіндіріп айту керек деп, бала тәрбиесіне де көп көмегі бар маманың. Ең бірінші ақылшым да, кеңесшім де, досым да кітап. Мен ол бұл кітапханадағы кітаптың біразын студент кезімнен бастап жинаған кітаптарым. Жаңадан үй болып келатқан кезде де, қиналып жүрген кездерімізде де, егер соңғы ақшам тұрса, ертең күні не болады, мынаны жаратып қойсам, қандай жағдай болады деп ойланатын жағдайдың үстінде тұрып, кітап кездесіп қалса маған, жақсы, керек кітап болса, мен кітапты алып бір көркем шығарма жаздым өзімнің анамның өмірі туралы. Енді келешекте Алла қаласа сол кітаптарды оқып, содан түйген ойлар деген сияқты балаларыма қалатын бір түйінді ойлар жазғым келеді. Науан ағамыз екеуінің арасындағы махаббат. Осы мына келінмен, бала, немеремен, ата, осылардың бәрін қарым-қатынастың бәрін етіп отырған осы сесек лақпамыздың жаңағыдай өзінің қоғамдық белсенділігімен қатар мына отбасылық бір мейірімділігі, отбасылық жаңағы берекелілігі деп ойлаймын. Енді 13 жыл бірге тұрамыз, бір-бірімізге бауыр басып кеткенбіз ғой. Өзіміз бір-бірімізді қабағымыздан да бәрімізден танимыз. Енді біз сыртта жүрсек, сырттағы адамдар қызыңыз ба деп жатады. Бірге тұрған адамдар құсап кетеді дейді ғой. Қазір енді телефонмен де біздің дауысымызды туысқандарымызды ажыратамайды. Әпкесісіз ба деп, жоқ, мен Алтынаймын деп жатам, соны шатысулар болып жатады. Адаммен қарапайым тілде қарым-қатынас жасай алатындығы Сесегүл әпкенің ерекше бір қасиеті ғой деп ойлаймын. Төлеген Айбергеновтің ақ жүректі адам деген бір түсінігі бар да, сондай ақ жүректі кісінің біреуі осы Сесегүл әпке сияқты. Мамалығы айтып отырады. Көп көңіл бөлу керек әйел.
еріне сүнінген бала шағасына деп айтады. Қыздарым қазір кейбір кезде маған ренжіп қояды. Сіз өте қатты бізді ұстағансыз, қатты тәрбиелегенсіз. Нандай-нандай нәрселерді көп нәрсені түсінбейміз, кейбір кезде шаршаймыз өмірде деп. Мен айтам, оған сен басыңды ауыртпа. Өзің тура тірлік жасап жатсың ба? Сенікі дұрыс па? Ешкімге қиянат, зиян келтірген жоқсың ба? Алла өзің бәрін дұрыс жолға салады, реттейді. Иә, Тәңір қазы, тас таразы дегендей, әр нәрсенің ретін келтіруші Алла Тағала бұл кісінің де шаңырағына береке жаудырсын. Бойынан қуат, жүзінен шуақ кетпей, еліне пайдалы еңбек ете беруіне біз де тілектеспіз.